Бәріне сәлем достар, сіздермен бірге мен Аршын, және де бүгінгі влогта мен сіздерге қандай эксперимент жасағанымды айтатын боламын. Бірінші кезекте мен шашымда неге пакет тұр? Бұл пакет бізде шашымда мен маска тұрғандықтан, сол пакетпен мен жауап орап қоғам. Негізі маска шашта 20 минут тұру керек. Қазір мен басымды жуып, сіздерге қандай болып шыққанын көрсететін боламын. Ал менің шашымның түрі қазір онша әдемі болып тұрған жоқ. Ал неше кеттік. Мен қазір туалетный комнатаға келдім. Және де бұл жақта мен Атомидің шампунымен басымды жуатын боламын. Ол шашқа өте керемет эффект береді. Ал неше кеттік. Мен шашымды бірінші жуа бастадым. Маскадан жуып тастадым. Одан кейін шашымды жақсылап көпіртіп жудым. Соның арқасында мен шашымды кептірдім. Енді шашымды жуып болғаннан кейін мен шашымды 3 минут потенцияда ұстадым. Одан кейін мен фенмен кәдімгідей кептіретін боламын. Біздің үйде 2 туалет болғандықтан мен екінші туалетке барып шашымды фенмен кептіретін болдым. Қазіргі сіздерге бұл процесті көрсететін боламын. Бірінші мен шашымды алып жайып, Өздеріңіз көріп тұрғанда менің шашым бұрынғыдай емес, өте әдемі және жұмсақ. Мен бұл маскаға лайк қоямын, өткені менің шашым екіде бұндай болмаған. Менің шашым всегда шашыраңқы тұрады. Ал мына масканың арқасында менің шашым өте жұмсара бастады. Мен бұл маскаға лайк қоямын. Ал мен сіздермен қоштастаймын, келесі видеода кездескенде сау болыңыздар.